Сіз кім және жасыңыз нешеде? Менің есімім Қайрат, менің жасым 40-та. Мен есімім Гүлшат, мен 41-демін. Сіз қай жерде тұрасыз? Біз Вановка ауылы, Чимкент ауданы. Қай жерде жұмыс істейсіз? Қазіргі істеп жатқан жеріміз жетім балалар үйі. Кім болып істейсіз? Менің жұбайым Гүлшат, ол осы жердің директоры, мен оның көмекшісімін. Осы балалар үйінде жұмыс істегеніне көп уақыт болды ма? Осы көктем сәуір айынан бастап. Осыдан бұрын қай жерде жұмыс істегенсіз? Біз бұдан бұрын 5 жыл Алматы қаласында тұрдық. Сол жерде Тянь-Шань мектебінде 3 жыл сол мектепте жұмыс істедім. Одан кейін бізді Чимкентке жұмысқа шақырды. Чимкентте Интерлинк компаниясында ол жерде 2 жыл жұмыс істедім. Чимкенттен кейін бізді осы жерге жұмысқа шақырғандықтан біз осы ауылға келдік. Жаныңыз туралы айтып беріңізші. Біз осы отбасы құрғанымызға 22 жыл болды. Сол қазіргі кезде бізде 3 балаларымыз бар. Үлкен ұлымыздың жасы 16-та, есімі Қуаныш, мектепте 11-ші класста оқиды. Одан кейінгі ұлымыз, ол Ильяс, жасы 6-да, 1-ші классқа биыл барды. Ең кенжетайымыз Жанна, ол 5-те, қазір үйде ол. Сіз бір-бірін қалай кездестірдіңіз? Біз екеуміз осы Түркібас ауылында, осы жерде, бір жерде туып өскенбіз. Әдетте бұл жерде, Қазақстанда, егер ұл бала 18 жасқа толған кезде, ол әдетте әскерге барады. Ол міндетті түрде. Сол Гүлшаттың бір інісі бар, Ғалымжан деген. Сол әскерге кетіп жатқан кезде, орысша айтқанда проводы болады, ол қоштасу жасайды. Ол сондай кеш. Сол кезде мен осы Гүлшаттың үйіне бардым. Жаңағы қоштасуға, інісімен қоштасуға. Сол жерде жастар көп болды. Жастар көп болғандықтан ойнадық, күлдік, биледік. Соңында Гүлшат сол үйдің әпкесі болғандықтан ол ыдыс-аяқ жуады. Асханадан таптым. Асханадан таптым. Асханада ол ыдыс-аяқ жуып тұрған кезде мен қасына барып отырып, сөйлесіп, таныстық та, әрі өте жылы болып көрінді маған. Содан бері біз әлі біргеміз. Сіз бұрын айтқансыз, Алматыда тұрғансыз, Шымкентте тұрғансыз. Осында көп көшкені не себеп болған? Біздің тұңғыш қызымыз есімі Дана. Сол қызымыз 12 жасқа келгенде, біз әрине ол Қайраттың әке-шешесімен осы Вановкада тұрдық. Сол кезде қызымыз 12 келгенде ол ауырды. Оның диагноз гломерулонефрит. Сол приобретенный форма. Содан оған трансплантация керек болып, ол тек қана Алматыда жасау керек болды. Сол себеппен біз Алматыға көштік. Сол жерде оған сол трансплантация жасады, бірақ ол тек 4 ай жұмыс істеді. Содан ол қызымыз қайтыс болып кетті. Және сол кезде біз Алматыда Қайратқа жақсы жұмыс табылды. Сол Тянь-Шань мектебінде, халықаралық мектепте ол жақсы жұмыс тауып, сол жерге орналасып кеттік. Бір жақын досымыз бізге уақытша пәтерін берді. Және Данадан кейін Құдай бізге Ильяс Жаннаны сол Алматыда сыйлады. Сол жерде ол тәтті, жақсы өмір Құдай жұбатты Ильяс пен Данамен. Сол жерде жақсы өмір сүрдік. Және Алматыда әрине біз қала алмадық, себебі баға көтеріліп кетті, пәтер аламайтын болғандықтан. Біз Шымкентке, өзіміздің туған елімізге қарай жайлап жылжып, сол Интерлинк Resources компаниясының президенті, ол біздің көршіміз Дэвид Кнаус. Ол бізге сол жерге жұмыс беріп шақырдығандықтан біз келдік. Сол жерде пәтер сатып алып, Құдайдың көмегімен
3 жыл сол жерде тұрақтап қалдық. Қайрат сол компанияда, жаңа айтты ғой, өзі менеджер болып жұмыс істеді. Әрине бірінші көмекші болды, одан менеджер болды. Сол жерде жақсы жұмыс жасап, содан бізді осы Вановкеге жұмысқа шақыра бастады. Әрине осы жер біздің туған еліміз, және тұрақты жұмыс, және осы жетім балаларға жұмыс жасау бір жағынан оңай жұмыс емес. Екінші жағынан ол балаларға да оңай емес, әр жерде көшіп жүру, әсіресе Қуанышқа қиын болды. Себебі ол 11 класс оқиды. Ол сол мектепте оған достары жақсы болды, классы жақсы болды. Содан оның жасы, ол жасөспірім кезде жаңа жерге жаңа достар табу, жаңа мектепке көшу оған оңай емес. Біраз қиындықтар болды, бірақ соңында Қуаныш келісті. Құдайға шүкір, осы жерге келгеннен соң оған қазір тез жақсы достар тауып алды. Және біз өкінбейміз, осы жұмыс ауыр, және қызық, және қиын да, қызық да, бірақ жауапты да. Сол біз өзімізді осы жерде таптық қазір. Қазір осы 13 бала тәрбиелеп жатырмыз. Оның ішінде 9-ы ол круглый сирот дейміз ғой. Сондай 3-еуі қамқорсыз қалған балалар, 4-еуі. Бір болымыз қазір Астанада оқып жатыр, колледжде. Қалған 12 қазір өзімізбен, және өзіміздің 3 баламен 16 бала қазір тәрбиелеп жатырмыз осы таңда. Әрине, осы жерде біздің командамыз туралы айтқым келеді. Осы жұмысқа келісу оңай болған жоқ. Ол Қайратқа мен қалай. Бірінші Құдайға сенім арттым, екіншіден ол Қайраттың көмегі жақсы болды. Ол балалармен жақсы жұмыс істей алады. Баланс бар. Әрі қалай әкенің тәрбиесі де керек осы балаларға. Әрі олармен жақсы доста бола алады. Содан соң осы жерде бұрыннан жұмыс жасап жатқан 3 әйел бар. Олар да өз жұмысын жақсы біледі. Сонымен жақсы команданың ішінде жақсы жұмыс істеп жатырмыз қазір. Ризамыз. Былайынша айтқанда, өмір ағыны дейді ғой. Жаңағы сұрақтарыңыз, не үшін Алматыға барыңдар? Сол өмір ағыны солай бізді Алматыға да алып кетті. Алматыдан Чимкентке алып келді. Чимкенттен қазір осы жерге келіп отырмыз. Ары қарай не болатынын білмейміз. Бірақ шүкір Құдайға, ол әр жерде жетелеп басқарып жүр бізді. Еш жерде тастап кеткен жоқ. Сіз айтасыз, сіздің өзіңіздің 3 балаңыз бар. Сосын тағы осы балалар үйінде 13 бала өсіріп жатыр. Сіз балаларды негізі қалай тәрбиелейсіз? Балаларға не үйреткіңіз келеді? Не бергіңіз келеді балаларға? Иә, ол балалардың тәрбиесі оңай емес. Ең біріншіден біз оларға осы отбасылық тәрбие бергіміз келеді. Мысалға, кәдімгі отбасындағы балалар сияқты өсіргіміз келеді ең басты. Олар отбасындағы көретін сүйіспеншілік, жылулықты сезінсе екен дейміз. Себебі осы балалардың әрқайсының өмірі ол оңай емес. Мысалға, кейін біз сіздерге айтып береміз, олар кішкентай кезінен әртүрлі қиындықтарды көрген балалар. Сол үшін олардың сол әке-шешесінен ерте айырылған, солар мама папасынан көрмеген рахатты бізден көрсе екен дейміз. Бірінші сол мақсатымыз оларға сүйіспеншілік, махаббат көрсеткіміз келеді. Және болашақта осы Қазақстанның жақсы ұлы азаматы болып өссе екен деп ойлаймыз оларды. Сол үшін қолдан келетін барлық жақсылықты сыйлағымыз келеді. Ең бірінші айтамыз ғой, осы отбасылық семейный уют дейміз. Осы отбасылық жылулықты көрсекен деп Қайрекең екеуміз жаз бойы осы ремонтқа да кірісіп кеттік. Себебі қоршаған орта ол адамға жақсы әсер етеді. Қоршаған орта әдемі болса, ол бәрі ыңғайлы болса, балаларды өсіруде ол ыңғайлы болады. Мысалға бізде 4 қыз өсіріп жатырмыз. Оларды сол асханаға, болашақта жақсы сол үй жұмысын жақсы меңгеріп, өздерінің өміріне пайдасы тисін деп, осы үй жұмыстарын үйреткіміз келеді.
Осы жерде үлкен жігіт бар, ол Вася Василий, танысыңыздар. Одан кейінгі балаларда өсіп қалды. Сол Қайрат қазір осы жазда сол Васяға, басқа балаларға, Ренатқа көп жақсы нәрселер үйретіп жатыр. Себебі олар 18-ге дейін осы жерде, одан соң өз өмірлерін сүру үшін олар бір нәрсеге үйрену керек. Сол Қайрат қолынан келетін нәрселерді оларға үйретіп жатыр. Олар осы штукатурканы үйренді жаз бойы. Және қазір олар шкаф жинау, мебель жинауды үйреніп жатыр. Олар біз сенеміз, болашақта олардың өміріне пайдасы тиеді деп. Әрине, олар болашақта өз дарындары бойынша вуздарда оқыса екен дейміз. Қазіргі таңда сол айттық қой, Алексей ол колледжде оқып жатыр, программист болғысы келеді. Мысалы, Қайсар ол дизайнер болғысы келеді. Ол соған бейім дарындары бар. Максим ол художник, жақсы сурет салуға дарыны бар. Біз оны қазір осы жерде Вановкіде ауылдық музыкальный мектептің ішінде ол қол өнер деген бар. Сол жерде сол суретке барып жатыр, қосымша сабақ алып жатыр. Себебі болашақта оны сол художественный училищеге бергіміз келеді. Сол жерден нанын тауып жесе екен, болашақта өзінің орнын тапса екен деп, әр баланың болашағын ойлаймыз. Сол. Әрі ол балаларға тәрбие берген кезде, ол тек қана жаңа қолдан келетін жұмыстар, мысалы ремонт, ал әрине ол ер баланың әрқайсының қолынан келу керек. Одан бөлек ол жаңа Гүлшат айтқандай әкелік тәрбие. Ол не деген сөз? Ол бала келіп бір адамға өзінің сондай сырларын айта алады, жаңа болмаса мұңдары болады, сол мұңдарын келіп айтады, болмаса бір қуанышпен, болмаса бір басқа нәрсемен бөліскісі, сол ашық түрде келіп, жаңағы әкесі болмаса да үлкен адамға, жаңағы үлкен адам жақын болса, келіп соған бөлісіп, сондай нәрселерін ашық айтатын болса, ол жақсы дәреже болады. Ол сондай тәрбие беруге қазір тырысып жатырмыз. Құдайға шүкір. Қазір көп балалардың мінезін ақырын түсініп, қай балаға қалай сөйлеу керек, қай баламен қандай жұмыс жасау керек, соны анықтап жатырмыз. Әрі біз оларға, әрі олар да бізге тартылып жатыр қазір. Индивидуальный подход дейміз ғой. Әр баланың мінез құлқын зерттеп, осы қысқа уақыттың ішінде сондай жақсы жұмыстарға жетіп жатырмыз Құдайдың күшімен. Біріншіден бастадық, мысалы, кішілер үлкен сыйлау, үлкендер кішілерге қамқорлық көрсету, сондай элементарный нәрселерден бастап жатырмыз. Және мысалға осы жерде көп нәрсе жетіспейді. Ол сол приличие дейміз ғой, әдет ғұрып, олар себебі әртүрлі қиын отбасыларынан шыққан балалар сол элементарный приличие, әдет ғұрыпты білмейді. Үлкен кісі сөйлесіп отқанда ортаға кіріп келеді, адамдардың сөзін бұзады. Ең элементарный сондай мәдениеттен содан бастап жатырмыз. Құдайға шүкір, қазір олар үлкен кісілер отырғанда тақылдатып, немесе рұқсат сұрап, кешірім сұрап кіріп, өздерінің заттарын, керек нәрселерін айта алады. Сол нағыз отбасында толған балалар сияқты, сондай мақсатымыз сол. Ертең күні бұлар 18-ге толған соң қалаға барады, оқиды, адамдармен араласады, офистерде жұмыс істеу керек, сол өздеріңді қалай ұстау керек, сондай нәрселермен қазір үйретеміз. Ол мысалға личный гигиена, ол Қайрат олдарға үйретеді. Сол кәдімгі үйдегі қалай істейміз солай. Бірақ балалар жақсы тыңдайды. Және бәр баланың өзінің дарыны бар. Әрі айтады ғой, әр бала ол өзінше психолог деп. Қазір біздің өзіміздің 3 ұлымыз, 2 ұлымыз, 1 қызымыз осы балалармен бірге тамақ жейді, бірге ұйықтайды, сол араласады. Өзімнің балаларыма қалай қарасам, ол балаларға да солай қарап жатырмын. Сондай айырмашылықты көріп, сезіп жатқан балалар бізге де сондай бауыр басып жатыр. Ол кішкентай мысалы біз кешке Чимкентке, болмаса басқа жаққа барсақ, банкке, басқа жұмыстармен
кешке келген кезде олар жүгіріп шығып құшақтап